Қай? Времянканы үлкейтіп үй қылар дедім. Ол да өзіміздің шаңырақтың, Иә, иә. өзіміздің үйіміздің орны ғой дедім. Иә, иә. Біздің үйіміздің орнына екі үй түсіп тұр ғой дедім. Иә, иә. Біреуіне Қайрат үй салды. Енді времянка тұрған жерге өзімізге Үй сал дедіңіз, айттыңыз ғой. Ертең мен сол үйден шығайын дедім. Иә. Сол жаққа сол шаңырақ времянканы үлкейтіп, кішкене не қылып ал дедім. Времянканың өзі үлкен. Үлкен, біз, Залы мен, бар. мен соқтым ғой времянканы. Залы бар, спальныйы бар, кухнясы бар. Иә, иә. Мына жақта тағы ұзын детский бөлмесі бар. А мына үйді үлкейтіп қойды ғой сізге. Сіздің Қайрат біздің біз сізге бір бөлме істеп қойды, бәрін қойып қойды. Бірақ ол оған не қылмайсыз ба? Мына жақтан там соқтырасыз ба? Қайратқа бердім ғой сол Дұрыс қой. Сіз жерді. енді сол соқтырмай ақ сол Қайраттың салып қойған үйінің біреуіне кірмейсіз ба? Қайрат сізге бөлме салып қойды ғой. Бөлмеңіз бар, үлкен қылып үй салып қойды ғой. Соған енді кірмейсіз бір жағынан. Бірақ ана өзіңіздің шаңырағыңызды не қыласыз ғой енді қайта қайта соған енді ренжімеңіз оны. Енді жаңартып берейін деді ғой Қайрат соны. Сол жердің бәрі мен өзіміздікі ғой. Иә, иә. Сонда бәрі кең еді ғой жеріміз. Кең, кең. Екі үйдің орны деп әкең екі үйдің орнын, екі үйдің жерін алған баяғыда. Біреуі Нұрдинға деп. Нұрдин отырады, мен отырамын деп. Ол Нұрдин біз үй салғаннан кейін ол үй салмай кетіп қалды. Сосын сол үй бос тұратын жері. Соны пенсия салына деп бір ана бір әйелді алды, ол тұрмады, кетіп қалды. Үй салмады. Иә, сіздің ойыңыз ана бірдеңе бұзбай ақ жанынан деп сол үйден. Тұрақты әйел болады ғой, сол жерге үй отыратын еді. Жаңа Майра отырмады ғой. Сол баяғы үйімнің орнынан үй сал дейсіз ғой Тимурға, иә? Иә, болды. О, түсіндім, апа, еш несі жоқ оның. Ана оны Темкаға айттым. Сол Қайраттың үйінің қасындағы времянка өзіміз соны үлкейтіп үй қылып алайық. Ертең мен шыққанда үй керек қой дедім. А, кішкентай мына бөлмеде шықпайсың, шығармайсың ғой дедім. Бұдан шығарып далаға қойсаң, мені ит жеп кетсе, не істейсің дедім. Сен ренжімеңіз енді оған. Одан ертерек қимылдап, ана времянканы үй қылып, сол жаққа не қылайық дедім. Енді Қайрат айтады, өзіңіз рұқсат беріңіз бұзуға дейді. Бұзуға апам рұқсат берген, сосын бұздым дейді үйді. Қайрат айтады. Оны апам өкініп жүр өзім дейді. Қайратқа соны айтамын деп ұмытып кеттім. Ай. Ана времянка тұрған жерге ешқандай қолға қол тигізбе. Ол менің жерім. Мен соған үй салғызамын деп айтамын деп едім, ұмытып кеттім ғой. А, сол үйді бұзбай ақ мына жақта жер кең еді ғой дедіңіз ғой. Айттың, айтқансыз есіңіз. Кең ғой, екі үйлік жер, қаншама жер бар. Ана үй тұра беру керек деп айттыңыз ғой. Дұрыс. Мақ, ол енді балалар білмесе салды енді. Ол Құда қаласа саламыз бәрін. Қайрат сізге үй бөлме беріп қойды, бәрін беріп қойды. Бірақ Ол кезде үйге де қызыққан жоқ шығарсыз. А, Жерге де қызыққан жоқ. Бәрі қалаға қарай қашты ғой балалар. Иә, иә. Қалада не бітірді қазір? Қайрат қайта үйге келді ғой. Үй алды, рахмет оған бәрін. Үй жаңартты. Ешқандай оқасы жоқ, апа, жаман. Үйдің оны үй салынады әлі, құда қаласа, алдымызда жүре беріңіз. Қаласа мінекей. Ешқандай өкпе болмаса, ешқандай бір-бірімізге. Мақұл, апа, құда қаласа, салынады бәрі. Бәрі орнына келеді.